Алло. Алло. Я тыңдап тұрмын. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Хабарландыру бойынша хабарласып тұр едім. Қандай хабарландыру? Бау-бақшаңыз тазалайтын адамға күндігіне 2000 теңгеге жұмысшы қажет деп жазған екенсіздер. Иә. Соған жұмысшы қажет пе? Жоқ. Керек жоқ. Біз жұмысшы алып қойдық. Опай. Сол жұмыстың барлығын күндігіне 1000 теңгеге мен жасап берейін. Өтініш, сол жұмысқа мен алыңызшы. Мен сол баланың? Анау адал қызмет үшін 2000 теңгенің үстіне тағы да бір 1000 теңге қосып берсем деп жүрмін. Апай, үйіңіздің ауласының барлығын күндігіне 500 теңгеге мен тазалап берейін. Бола ма? Ой, қарағым-ай. Мәселе ақша демес қой. Мәселе адалдығында. 400 теңгеге тазалап берейін, апай. Өтініш, мені жұмысқа алыңызшы. Қой, қарағым, болды енді. Бұдан былай менің мазамданба. Жарайды. Бауырым, бірдеңе сұрасам бола ма? Иә, айта беріңіз. Жұмыс таппай қиналып жүрсең, көмектесейін. Жоқ аға, рахмет. Өзімнің жасап жүрген жұмысым бар. Жаңа телефонда жұмыс жайлы біреуге өтініш жасағандай болдың ғой. Екі апта болды, сол үйде жұмыс жасап жатырмын. Онда неге сонша жалындың? Жай. Өзімнің жұмысымды қаншалықты адал атқарып жүргенімді білгім келді. Көңіліңізге рахмет. Әпке, ол кім хабарласқан? Біздің анау бау-бақшаның тазалайтын дос бол деген бала ғой. Мхм. Даусынан танып қойдым. Онда несіне саудаласып жатырсыздар? Ол бала мен ойлағаннан да адал екен. Мхм. Өзінің жақсы бала екенін өзіне айта алмай жүрдім. Мына телефон арқылы айтып бір шеңілдеп қалдым. А? Ал, шай ал. Шай ал. Иә, yeah, иә. Yeah.